Құрметті қатындар мен мырзалар, сіздермен бірге тез көке. Бүгін біз Желсі Ұрғыш атты аниманың 2-ші маусымының 3-ші бөлімін қарайтын боламыз. Ең үздік комментарийлер видеоға кіреді, ал дәстүр бойынша ұрттарыңа құрт, лақтырыңдар. Гримеркада отырған Цубакино мен егіздер Шизуканы көңілдендірмек болады, жаман ойлардан арылту үшін. Қыз барлық балықтың дәл өзінің кесірінен басталғанын айтып, енді төбелесі жақсы жігіттер жарақат алатыны өзін кінәлайды. Асан мен Үсен бұзақылардың неге басқа аудандардан келіп Шизуканы ұстағысы келетінін нақты білмейді. Егіздер болса оның жақсы қыз екеніне және оны қорғау керек екенін айтады. Шизука көшеге жүгіріп шығады. Осы кезде Қызыл Шамдар кварталында төбелес қызу жүріп жатыр. Судзури Накамураның қалай айқын ашумен төбелесіп жатқанын бақылап тұр. Роппо Ичизаның жігіттері шаршай бастаған, ал қиыршық тастың адамдары әлі де көп. Сакура ұшып келіп қарсыластарға теуіп соққы беріп жатыр. Оның басына Накамура шайқас алдында айтқан сөздері жаңғырып тұр. Роппо Ичизаның жігіттері Фуринен Шиголдардың бұл текетіреске араластырғысы келмейді. Сол себепті Накамура Сакурамен Суоға көмектері үшін алыс айтып, бірақ олардан сігілулерін сұрайды. Судзури Накамураға өзінің торпедаларын жібереді. Сакураның қолынан ұстап Суо қашып кетеді. Себебі үлкендердің сөзіне қарсы шығуға болмайды. Көшеде олардың алдында Шизуканың өзі жүгіріп шығады, төбелесті тоқтатуды өтінеді. Судзури оны суреттен таниды. Накамура қызға қайтадан мейрамханаға қайт деп айқайлайды. Шизука төбелестің тоқтауы үшін ұрлаушыларға өз еркімен барғысы келеді, бірақ оның алдында Нирей шыға келеді. Ол қызға Накамура мен басқалардың оны өз еріктерімен қорғап жатқанын түсіндіреді. Егер ол қазір кетсе, онда жігіттердің алған жарақаты мен бар еңбегі бекер кетпек. Шизука Қызыл Шамдар кварталына алғаш келген құс күнін есіне түсіреді. Сол кезде оны көшеде Накамура байқап қалған еді. Шизуканың не ақшасы, не түнейтін жері болмаған. Шизуканың ән айтқанды ұнататынын білген Накамура мейрамхана иесімен келісіп оған жұмыс пен баспана ұсындырған. Роппо Ичизаның барлық жігіттер әрқашан Шизукаға мейірімді болатын, сондықтан оның жүрегі ауырады, себебі қазір солар оның кесірінен таяқ жеп жатыр. Судзури күліп чоза арзан дарама дейді. Ол Шизуканың қарапайым бишара еден жуушы екенін айтып, оның Сунабадан екенін еске салады. Бір күні бай ағашқа қызды сатып алу үшін көп ақша ұсынған. Сол кезде Шизука қашып кеткен. Накамура мұны тыңдағысы да келмейді. Судзури Шизуканы айыптап, сонымен бірге кетуді ұсынады, қан төгуді тоқтату үшін. Судзури сөз сөйлеп жатқанда Шизука берілуге шешім қабылдайды. Өйткені бұл жерде алғаш рет достар тапты және шын ғашық болды. Накамура Сакураға қызды тоқтатуды бұйырады. Сол сәтте оқиға орнына Асан мен Үсен, олардың қасында Цубакино келеді. Шизуканың көзіне жас толады. Леди Бой оны құшақтайды. Цубакино үшін Шизука туған қарындасындай. Судзури қызды қорқытып, енді сен үшін бәрін ұрып соғып тастаймыз дейді. Ол өз бандасындағы жігіттерге бұл жерде үлкен ақша тұрғанын еске салып, барлығын жан жууды бұйырады. Жігіттерді жинап алған Цубакино Сакураға, Суоға және Нирейге тапсырма береді. Төбелеске араласпай Шизуканы қорғау деген. Сакура Каджи оған қалай ұрысқанын есіне алып, бұл жолы аға буынға қарсы шықпауға шешім қабылдайды. Ол транс болса да. Каблуктарымен тықылдатып Цубакино төбелеске қарай бет алады. Ол Судзуриге таяғын жегізем деп мәлімдейді. Алға Асан мен Үсен шығады. Сакура Суо мен Нирей Шизуканы қорғап тұрады. Асан мен Үсен Цубакиноға жол ашып береді. Қарсыластарды ұрып соға отырып, Накамура мен егіздер қиыршықтас бандасының басшысына жол ашады. Судзури алға ұмтылады. Цубакино оған билеуді ұсынады. Бозбала асылыңдай бой жеткенді бағалай, бұл алтынға, қымбат алтынға. Бір мықты қыз турады, жолы болған әр жігіттің артында, нәзік қалпында. Бозбала асылыңдай бой жеткенді бағалай, бұл алтынға, қымбат алтынға. Бір мықты қыз турады, жолы болған әр жігіттің артында, нәзік қалпында. Бозбала асылыңдай бой жеткенді бағалай, бұл алтынға, қымбат алтынға. Бір
Судзури түкіреді де Цубакинаны мазақ етеді. Бетінде макияж, каблукта тұрған жігіт ақмақ көрінеді дейді. Цубакина тебісті қайтарады. Леди Бой макияж оны күштірек етеді деп мәлімдейді. Судзури шабуылға өтеді, бірақ Цубакина оның тепкісінен ұшып түседі. Судзури қан ішінде орнынан тұрады. Судзури мен оның достарының балалық шағы Сунабада жоқшылық пен аштықта өткен. Кейде алтауына бір ғана пішінен бөліп жеуге тура келген. Басқа аудандардың балаларына ойын мен көңіл көтеру маңызды болса, олар тек тамақ іздеген. Мәңгілік аштық пен әділетсіз өмір. Сунабадан өз қатарластарын жинап алған Судзури өз бандасын құруға шешім қабылдаған. Ең басты ереже әрқашан бөлісу. Қиыршық тас, лас әрі заңсыз жұмыстарды істейтін және басқа жол қалмағандай көрінетін. Цубакина Судзуридің соққыларынан жалтарады. Пацанға бәрібір, өйткені жоғалтатын ештеңесі жоқ. Цубакина тура соққыны өткізіп алады. Сакура Умимияның сөздерін есіне алады. Төбелесте қарым-қатынастың бір түрі. Судзуридің шабуылдарына ашу мен үмітсіздік сезіледі. Цубакина түсіндіреді: егер сен жоқшылықта туып сол ортада өскен болсаң, бұл сені өзгелерден артық қылмайды. Әр адам аз ба көп пе қайғыны, үмітсіздікті және жақындарынан айырылуды бастан кешіреді. Судзури тепкіден ұшып кетеді және тұра алмай қалады. Цубакина одан кешірім сұрайды. Цубакина да кезіне Судзури сияқты әлемді жек көрген, бірақ оны құтқарып қалған мейірімді адамдар табылды. Сол себепті Цубакина Судзуриге көмек қолын созады. Барлығы аң-таң. Цубакина түсіндіреді: егер сенде жоғалтатын ештеңе жоқ болса, демек бұл дүниеде жақсы көретін ештеңенің де ешкімнің де жоқ. Судзури айғайлап, ол және оның бандасы ешкімге керек емес, ал жұмыс мүлдем жоқ дейді. Накамура мен басқалар пацандарға жұмыс ұсынады. Аудандағы кафеде, асханада адам жетіспейді. Дүкенде сатушылар мен қоймада істейтіндер жоқ. Судзури аң-таң, өмірінде ешкім оған көмектесуге ұмтылмаған. Шизука жылайды: Нирей мен Суо Накамура мен Цубакина жүрегі кең боп жазылатын адам дейді. Орнынан тұрған Судзури қиыршықтас жігіттерінен кешірім сұрайды. Ақшаның соңынан қуып дұрыс емес жолға түскендер үшін кінә тек өзінде. Судзури бәріне қылмысты доғарып жаңа өмір бастайық деп ұсынады. Бұрынғыдай бала күніндегіндей пацандар оны толықтай қолдайды. Қалай ойлайсыңдар, Накамура дұрыс жасады ма? Шизуки Накамураға қарай жүгіреді. Цубакина қызды ұрсады. Ол пацандарды құтқарып төбелесті тоқтату үшін өзін құрбан етпек болған. Ең ренжіткен нәрсе, Шизука бүкіл осы уақыт бойы өзінде үлкен проблемалар барын жасырып жүрген. Леди Бой Шизуканы құшақтайды. Екеуі де жылап, бояулары ағылып кетеді. Цубакина Накамураның Шизукаға ғашық екенін біледі және екеуіне енді мәзгені сықпей бірге болуды ұсынады. Суо, Нирей, Асан мен Үсен бәрі де Накамура мен Шизукадан тамаша жұп шығады деп есептейді. Сакура ренжіп тұр. Оған Накамураның төбелес алдында айтқан сөзі ұнамаған. Жеңесің бе, жеңілесің бе, оны ойламау қалай болады деп. Сакура үшін ең маңыздысы достары тәржімесе болды. Накамура Шиголдың аңғалдығына күледі. Өйткені шынайы өмірде үнемі жеңіс болмайды. Соған қарамастан ол Сакураны рухы мықты нағыз пацан деп санайды. Ондайлар ғана лидер болады. Нирей мен Суо күледі. Судзури банданың ауданды быт-шыт қылғаны үшін кешірім сұрайды. Накамура Шизуканы ұрлап кетуге кім тапсырыс бергенін сұрайды. Қарсы беттегі шатырда отырған татуировкаға толы жігіт Эндо Ямато әңгімені тыңдап отыр. Цубакина оны бірден таниды. Эндо Судзуриді ісін соңына дейін жеткізе алмаған, сормаңдай жеңіс деп атап мазақ етеді. Сакура мен басқалар оның кім екенін түсінбейді. Эндо төменге секіреді. Цубакина Шиголдарға Эндоға жақындамауды тапсырады. Бұл Эндо өте қауіпті. Оның мойнында шексіздік таңбасы татуировка түрінде салынған. Судзури қалғандарын бұл теке тіреске араластырмауды сұрайды. Сөйтсе Шизуканы ұрлап кетуге тапсырысты қиыршық тас бандасына берген дәл осы Эндо болып шығады. Цубакина нақты кім тапсырыс беруші екенін сұрап жауап талап етеді. Сакура бұл дерзкий Эндо деген кім өзі деп түсінбейді. Цубакина түсіндіреді. Ол Фурин мектебінің бұрынғы оқушысы. Суо мен Нирей аңызға айналған Эндо туралы естіген, бірақ Сакураға похуй. Егер оның Шизуканы ұрлауға қатысы болса, ол никчемный қотақпас. Эндо Сакура туралы естіген, сол дерзкий Шигол.
Киль бандасының территориясына кіріп чорттарды оңды солды шимелеген. Эндо айтады, Сакура сияқты шиголдар ешқашан Фурин бандасының бір бөлігі бола алмайды және оған ол жерден кетуге кеңес береді. Маған аппарат, саған ақпарат болды. Сосын басталады хит бара топ чатты жарып. Жарыққа қарап аралап әрбір блокты Шаға жаралады деп ойлады бірақ жоқ. Бұлар қайдың білсін менде уайымды. Олай мидың уайымы, ало қауын жанты уайымы. Шашын түзеп Эндо түсіндіреді. Сакура өз талантын беспонтовый бандада босқа асырап қалып жүр. Әлсіздер сені тек төменге тартады. Сакура айғайлап өзі шешеді кіммен өмір сүретінді. Бірақ Эндо жай ғана күледі. Судзури алға шығады. Егер Эндо бұл жерге тапсырыстың орындалуын тексеруге келген болса, онда бұл тек екеуінің арасындағы іс. Тізерлеп тұрып Судзури кешірім сұрайды. Эндо күледі. Судзури мен оның бандасы қандай жалқы чорттар. Ол бүгін көңіл күйі жақсы екенін айтып, қолын бұлғап қоштасады. Сакура оның артынан жүгіреді. Артына қарап Эндо оны шигол деп айтайды, ал Цубакино тоқтауды сұрайды. Роппо Ичиза пацандары қонақтарға дастархан жаяды. Накамура тост айтып Судзуридің оларға қосылғанын және Шизуканы құтқарғандарын атап өтеді. Барлығы тамақтанып сусын ішіп отыр. Тек Сакура ғана көңілсіз отыр. Оған қуырылған пельмени салып береді. Судзури кешірім сұрайды. Бүкіл кипиш оның кесірінен басталды. Бірақ Сакура түсінеді. Бұл бәрі Эндоның және оның артында тұрғандарының жоспары болған деп. Барлығы тамақ ішіп отырған кезде Цубакино Судзуриден болашақ жоспарларын сұрайды. Кафе иесі Nintendo шығарып теледидарға қосады. Накамура жарыс ойынында бәрін жеңіп жатыр. Сакура ашуланып Нирейден жеңілгеніне ренжиді. Ол реванш талап етеді. Цубакино дәретханадан шығып Умимияға болған жайтты қысқаша баяндап қойғанын айтады. Накамура Эндоның Сакураны өз бандасына тартқысы келетінін сезіп отыр. Цубакино пацандардан ертең сабақ алдында мектептің шатырына келуді сұрайды. Таңертең мектептің шатырында Фурин мектебінің барлық старшактары жиналады. Сол жерге Суо, Сакура және Нирей де келеді. Көп ұзамай сол жерге Фуриннің басшысы Умимия да тартылады. Ол келгендерге алғысын білдіріп Котоха дайындап берген сэндвичтерді қаураптан шығарады. Сугисита старшактарға ыстық кофе құйып береді. Сакура әдеттегідей Сугиситамен тіресіп жатыр. Умимия бәрін сабырға шақырады. Хираги күйдіру таблеткаларын жұтып жібереді. Цубакино Қызыл Шамдар ауданында көмек үшін шиголдарға алғыс білдіреді. Үнсіздік орнайды. Умимия кеше болған оқиғадан кейін пацандарға Эндо туралы айтуы керек екенін түсіндіреді. Барлығы Фурин бандасын Умимия осы мектепке түскен кезде құрғанын біледі. Бірақ бұл тек үстірт мәлімет. Умимия Нирейді Фурин бандасының құрылуы жайлы айтып беруін сұрайды. 2 жыл бұрын бұзақыларға арналған Фурин мектебіне 5 жаңа оқушы түседі. Ол кезде мектепте бірнеше банда болған. Олар өзара бәсекелесіп төбелесіп жүретін. Жаңа 5 оқушы жағдайды өзгертуге шешім қабылдап бандаларды бірінен соң бірін ұрып тоқтата бастайды. Тіпті старшактар да оларды тоқтата алмады. Умимия бастаған жаңа банда жауларын досқа айналдырып мектеп оқушылардың көбін өз жағына тарта бастады. 1 жылдан соң Фурин ауданның қорғанына айналды. Барлығына Нирейдің оқиғаны қалай баяндағаны ұнайды. Тек Хираги ғана қарсы, өйткені бәрі ол айтқандай оңай болмаған. Сол кезде Умимия көбіне паразан бандалармен кездесуге шықса, Хирагиге 30 пацанға жалғыз шығуға тура келген. Цубакино оған өткенге үңілмей болашаққа қарау керектігін еске салады. Мидзука мен Мамосе мектепте түбегейлі өзгерістер қажет болған, ал бұл дерлік революция жасау сияқты болғанын түсіндіреді. Умимия шиголдардан Эндо жайлы не білетіндерін сұрайды. Нирей айтады, аңызға айналған төбелескер болған деген әңгіме бар. Ол да 2 жыл бұрын Фуринге келген. Эндо өз бандасын құрып старшактарды ұрып кетті. Бірақ Умимиядан айырмашылығы Эндоның бандасы кішкентай, және оған тек ең отморозок төбелес торпедалар кірген. Әңгіме бойынша олар бір бөтен ауданды талқандап, сонда өрт қойған. Эндоның командасы біріктірілген, Фуринге қосылғысы келмей көп ұзамай мектептен кеткен. Сакураға түсініксіз, неге Эндо бандасын Фуриннің көлеңкелері деп атайды. Умимия Нирейдің айтқанына түзету енгізеді. Эндо бандасы бірігуден бас тартпаған, олар жай ғана өз еріктерімен мектептен кеткен. Умимия Фуринді ауданның тәртібін сақтау үшін біріктірсе, Эндо мен оның командасы тонау, ақша қысу және бөтен аудандарды қирату үшін құрылған. Умимия мен Эндо командалары арасында бірнеше рет төбелес болған.
кейін біріктірілген фурин саны жағынан өсіп Эндо командасы мектептен кеткен. Сондықтан оларды өткеннің көлеңкелері деуге болады. Умимияның айтуынша Эндо тобы қайта келіп бұрынғыдай хаос пен зорлық зомбылықты қайтарғысы келеді. Сакура күледі. Өйткені Эндо бандасы келсе мұнда таяқ жейтінін айтады. Сакура қаланың алғашқы күндерін еске алады. Жергілікті тұрғындар мен сыныптастардың ризашылығы. Сакура Фуринді қорғауға ниетті. Умимия мектепте осындай пацанның барына қуанышты. Дегенмен Эндо Умимия үшін қызық емес. Өйткені оның командасына одан да аңызға айналған төбелескер бар. Ол Эндодан әлде қайда мықты, және Умимия оны бірде-бір рет жеңбеген. Нирей Вахо үйінде отыр. Умимия бұл аңыз төбелескердің аты Такеши Чика екенін айтады. Түнде қаланың басқа ауданда Эндо балмұздақ жеп қараңғы тар көшеге кіреді. Сол жерде бір топ пацанды ұрып тастаған Такеши тұрады. Ол пацандарды үйіп қойып аспанға фейерверк атады. Солай достар, егер сіздерге біздің видеолар ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, қазақша контентті қолдаңыздар. Айтпақшы, таза піл денсаулықтың кепілі екенін ұмытпаңыздар. Қарағандарыңызға рахмет. Қоштаспаймыз.